Что такое? Ограбление, что ли? Мы хотели вас ограбить, ты стал же с предпринимателя. Ой, бай, какой-то щеголдар меня ограбит. Давай, давай, клад! Давай! Давай! Давай, давай, чуть-чуть шкалда! Эй, отвотр гуман! Не, клада на вечера! Не, достал ангарандар, кәдімгідей аударылып кетті. Бұл видеоның спонсоры Бірхімет компаниясы. Регистрация жасап, менің промокодымда жасан 65 теңге ақша береді. Сілтеме, комментарияда. Бәріне сәлем достар, бүгінгі видео қош келдер. Сіздер бүгінгі мен Рамазан. И достар, бүгін біздер GTA 5 Россияны ойнау жалғастыратын боламыз. И достар, и короче, бүгінгі видеода мен дейтін бір бандаға, бір мафияларға кірем деп шештім, сол кірейін деп ойлап отырым бар ғой. И және мінекей менің машинам достар, алдыңғы видеода достар сіздерге көптеген лайктар, көптеген комментарийлар жазған сіздер көп рахмет, барлықтарыңызға көп рахмет. И серверге кіріп жатқан адамдарға да көп рахмет, солардың арқасында достар мен ақшаны көтеріп алдым. Қараңдар, қазір менің тупой, ё-моё. Короче, достар, көрдіңдер ғой, жаңа ғана мен сөзімді аяқтап бітірген жоқпын. Бір хулиган қып-қызыл жүгілімен келіп мені соғып кетті. И өлтіріп тастады, мен қайтадан ошаққа келіп, неке қайтадан жалғастырайын деп шештім. В общем, сіздерге көп рахмет. Сіздердің арқаларыңызда мен дейтін өзіме ақша көтеріп отырмын. Қараңдар, менің ақшамды қараңдар, қазір 1.391 миллион. Қалай деп ойласыңдар, өйткені менің промокодымды жазсаңдар, сіздер менің маған, короче, әр адам жазған сайын менің промокодымды маған 10 000 рубльден түсіп тұрады. Содан кейін маған көп адам жазды, содан кейін маған уже көп адамдар ақша көтеріп бастап жатыр. Здорово, здорово, пацаны. Что такое? Ограбление, что ли? Мы хотели вас ограбить, достал же с предохранителя. Пожалуйста, мы вас ограбим, хорошо. Оружие с предохранителя. Ой, бай, какой-то щеголдар меня ограбит. Мы вас ограбим, вы не против, да? Давай, давай. Можете ручки поднять, пожалуйста. Я вам буду угрожать, типа, что я выстрелю, но я не выстрелю, вы не будете. Хорошо, хорошо. Просто ручки поднять. Стойка, так, руки на боках, по, руки на боках. Ой, бай, на умиске он. Хай, сцио мое. Давай серьезно, там. А! Давай, давай, руки поднять, дик. Ал, давай, давай, ограбьте миро. Начал прохлопывать нижнюю часть одежды, человек на фронте. Ага. Начал прохлопывать верхнюю часть одежды, нашел кошелек, открыл кошелек. Ё-моё. О, о, о! Завал деньги, вот ё-моё, без денег остался, да? Ладно, может я воспитать руки. Ну, короче, пацаны, Паутс, понимаете? Паутс, понимаете? Да, да, да. Я, короче, ютубер, я сейчас видео снимаю. Ну, короче, в ютубе. Привет, парень. Парень, привет, привет. Давай мы тебе 4К отдадим, просто мы давай. Сами это поможем. Давай, давай. О, мага нашам докатят перед кем? Базар, жок. Жақсы болды ғо. Хотя ютубер девать сам осы ғо. Короче, маған қайтан төртін... Ой, бай, акеле он моя. А, все. Все, спасибо, парни, спасибо. Короче, достар, жалғастырамыз. Ошым, әлі сөзімді аяқтап бітірген жоқпын. Сіздердің арқаларыңызда мен ақша көтеріп атырым. Ошым, айтып кетейін, менің промокодымда жазуын пандыр осы Крэмпер Адмир серверіне кіргілерің келсе, Россияның... Короче, мен яқта реферальный система дейтін бар, ол жақта менің промокодымды жазғы сендер, менің 124 адам промокодымды жазған. Ошым мен екі промокодым бар, PLVX дейтін, осы бірінші промокодым, ал екінші промокодым Рома, осы екі промокод жасындар, сендер маған ақша көтеруге көмектесіндер. Сол үшін, достар, менің промокодымды жазып кетуді сұраймын. Ал, достар, давайте біз болсақ, давайте жалғастырамыз, біз қазір дейтін осы өзіміздің жүгілімізбен бір жақтарға барамыз. Короче, там, бандаларға кіреміз, ошым, картаны ашып қарай, картада бізде... Так, бандалар мына жақта бар екен, достар, мен шыны керек мына жақты бағана қарап көрдім, бірақ та ешкім жоқ екен. Ал мына үш бандада, вот сол жақта адамдар көп. Сол, короче, үшеуінің біреуіне кіретін боламыз. Ал сіздер болсаңдар, лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп, колокольчик басуды ұмытпаңдар. Осы GTA 5 Россия серверы сіздерге ұнай ма? Графикасы қалай? Жалпы барлықтарын комментарияда жазып кетіңдер. И содан кейін осы серверге кірдіңдер ма, кірмедіңдер ма, менің промокодым жазыңдар ма, жазбадыңдар ма? Вообщем, соны жазып кетсеңдер болды, достар, маған өте қызық. Так, от первого лица говоришь, мы от первого лица карандаш, будете шинай умер, а то просто один, бро. Ё-моё, как где один? Она гарана даже тиретин уже крыбок каптык шкене. Так, у меня-то полицейский машина ларгит патркин. Кинь такая полицейский мой. Ой, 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 стоп, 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 тупой, блин. Какой-то мопед минус сох кит, ма базар жок, просто базар жок. Ма, инда таксиста угорпай, не стимен, да вас хамал жок, тусар. Енді төбеге көтерілеміз. Йо-май, мен яқтан төбеге көтерілдің өзі қиын болады сияқты қазір. В общем, достар, басқа амал жоқ, басқа амал жоқ. Осылайынан жүгіріп қазір жағадан ана төбеге қарай шығатын боламыз. Йо-май, әзер дегенде шықтым ғой. О, такси, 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 такси. Блин, тоқташ, пожалуйста. Жоқ, тоқтамайды екен, такси тоқтамайды. Онда, достар, бізге былайынан жаяу барсақ та жетеміз, негіз бар ғой.
бірақ та все равно бізге такси ұстау керек сияқты. Так, бізде примерно вот кішкене ғана қалыпты, бірақ та чуть-чуть, я чуть-чуть қалыпты достар, бірақ біз жаяу жетеміз дегенше примерно 10 минутта өтіп кетеді, сол үшін бізге хотя бы машина табуымыз керек. О, достар, аңғарандар, ана жақта мен дейтін көптеген игроктарды көріп тұрмын, примерно 3-4 жер екен. Так, соларға барып көрейік, может соларда не бар шығар, машина ма? Тупой, айбой, тағы да құлай жазадым ғой, ептігідік. Чуть-чуть улезадым. Ана бичер аңғарандар шығамай тұр. Йо, машина қылады, ана жақта қарандар инкассатор қылады. Короче, мына аңғарандар мынаны құлатып жіберем қазір. Құлат алсам егер де. Давай, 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 құла, құла, құла. Давай, давай, құла. Давай. Давай. Құласай бол. Давай, давай, чуть-чуть қалды. Атып отыр қолмаған. Мә, құлады ана бишері. Мә, достар, аңғарандар кәдімгідей аударылып кетті. Мынау дейтін достар экшн болып кетті ғой, не болып кетті өзі? Қаяқта адам, қаяқта? Ішінде отырғаны. Қаяқта ана адам? Мен атайыншы соған, емайы. Мә, өл әкейін. Қаяқтасың? Бак болып қалды ана бар ғой. Болды, ана жақтан шыға алмайды енді. Ей, блин, немене адамдар мыналар? Қайта қайта. Түй, ептігідік. Пәә, енді оружиямды алып алатын болды ғой. Брат, спасибо за оружие, конечно. Ты давай там откисай. До свидания. Мать твоя тоже говно. Ай-ай-ай, мынау дұрыс емес енді достар, мынау дұрыс емес. Ешқашан аналарға тиісуге болмайды. Ешқашан мамаларды вообще боқтамаңдар. Мен енді не істей аламын ана адамға? Түк те істей алмаймын, енді не істейміз енді кішкентай балалар ғой. Ойына не келсе де соны айта береді. Ну короче, қазір қайтадан ошаққа келеміз де, оларға мән бермей ақ, жаңағы өзіміздің бандамызға лучше кіре салғанымыз дұрыс сияқты. Эх, жатысымды қарасаңдаршы. Мә, достар, мынаны қараңдаршы, кәдімгідей бар ғой. Шынайы өмір сияқты, қараңдаршы. Кәдімгідей как будто шын таксиде отырып, бір Алматыдан Астанаға кетіп бара жатқан сияқтысың ше. Ну, өздерің былай елестетіп қараңдаршы. Құсайды шынымен шын өмірге. Бірақ типа мультяшный ма сондай да. Былай вообще, достар, қараңдаршы, графика дейтін мықты бар ғой негізі Радмирдің. Кірсеңдер болды жалпы, барлығы описаниеде қалай жазып аламын дейсіңдер. Барлығы описание, достар. Тек қана GTA 5 лицензия ғана керек. И мощный ПК болса, вообще топ болады. Так, біз жетіп қалдық па өзі? Неше қалды? Мінекей, жоқ, неяқтан переворот жасайды, сонда бізге әлі примерно жол бар екен, е. Түү, мынада адам езіп, қалай-қалай айдап жатыр, емайы. Босай, нормально десейші, братан. Мына сорлыны қараңдар, достар, жолды қысқартып зытып барады, трассамен емес. Короче, нон-РП шығып жатыр. Ну, жарайды енді, өз еркісі, мына жақтағы адамдарды тоштайтып жатыр. Ну, короче, мына жақтағы адамдар ойлап тұрмын бар ғой, жолмен жүруге ерінетін сияқты ше. Сол себептен осылайынан жүреді. Короче, осы жақтан тоқтайық, давайте. Мә, ана жақтан қараңдар, адамдар жидет қараңдар. Вот көрдіңдер ма? Все, спасибо, братан. Короче, осы жақтан тоқтаймыз да? Давай, удачи. Так, бізде бандалар қаяқта бізде? Вот, мына жақта адамдар көп екен, машиналарды көп екен, как раз. Давайте осы жақтағы бандаларға кіріп көрейік. Владимир Белый дейді. Братан, дарова. Қолыңды қайда шошайтып түсің, ептігідік. Короче, кеттік басқа жаққа. Мына адам бар ғой, дым ұнап тұрған жоқ. Короче, сен өлесің тура менің қолымнан. Мә, саған. Оқып сазғалды. Мә, вот, өлді достар. Короче, все, мен дым өлтірген жоқ адамды. Дым білмегенде кетіп қойдық. Оо, мінекей, мінекей, мына жақта адамдар жүр екен ғой. Дароу, дароу, братан. Ты главарь? Да. Давай, можешь поднимать меня, пожалуйста? Я к вам хочу все пить. Вадим, вот этот человека проверил. Вот его проверь. Пошли за мной, лысый. А что сразу лысый-то? Лысый не мой. За мной пойдемте, за мной пойдемте, за мной пойдем. Пойдем, пойдем. Почти со мной лысый не мой. Ану, неге сразу лысый дейді. Өйткені сен лысый дейді ану. Короче, достар, қазір мынау мені қабылдайтын болады. Надеюсь, мені қабылдайтын сияқты өйткені. Ну, блин, қазір РП тұрып қаласыр шығар. Давай, давай. Ой, қазір өзінің РП аналарын басады қазір. Давай, давай, давай. Көрейік ал, несие алады екенсің. Так, молодой человек, передайте, пожалуйста, документы. Достал документы из кармана, передал человеку напротив. Ой. Взял документы человеку напротив, начал изучать. А мне не взял ты же газу. Давайте еще раз. Ну ПГ, что это такое? Давайте. Погодить, нет, ё-моё. Поводцы, понимаешь, братан? Да, да, так мы по поводу Ну я, честно говоря, вообще забыл, что это. ДМ. Убийство без причин. Так, молодой человек, давайте я вам сейчас дам карточку. И эта карточка будет означать, что вы будете теперь работать у нас. Ооо, IT-выр! Давай-давай, братан, давай. Да-да-да, конечно. Короче, достар, мен дейтін өзімнің машинамды восстановить етіп, в общем, ящики баратым, ящикта неяқта білмеймін не істейді екенін, в общем, неяқта пайды оружиялар түсетін сияқты, сол оружияларды алатын сияқтымыз бар ғой. Қазір көреміз, короче, не түсет, не аламыз. В общем, мынаяққа, походу, жақындайтын сияқтымыз. Блин,
Наладан, короче, алсырақ болуымыз керек, пайди бар ғой. Ошым түсінбедім, дымда бар ғой. Мына жақта бычт болып атыр. Бәрі бір-бірін соғып атыр. Ошым не істеп атқандарын білмеймін. Яш қаяққа келеді, қашан келеді, оны вообще түсініп тұрған жоқпын мен бар ғой. Машиналар просто көп мына жақта. Мә! Демарган! Чего? Слышь, админ, слышишь? Павел, отпусти меня. А? Ты меня при записи в деморг посадил. Я сейчас видео снимаю, я ютубер. Хорошо, понял. Больше не нарушай. Ого! В общем, достар, деморгынан шығып кеттім, көрдіңдер. Қой құрсын, жаңа жақтан кетейік, достар. В общем, вообще неқті. Ящик қалай келеді, ящик, в общем, қалай алады, вообще түсінбедім бар ғой. Кім, достар, біледі, комментарийлерді жазып кетсеңдер болады. Мен барлығын оқимын. Сізді сосын сіздердің комментарийлеріңізді қарап, осын үйреніп алатын боламын. Короче, достар, мен дейтін қазір өзімнің базама бара жатырмын. Уже почти жеттік десек те болады. И біздің базадағы адамдар, в общем, біздің лидерлер, в общем, мына жақта ящик шақырған ба бір нәрсе. Короче, мына ящиктен өзіміз заттар ала берсек бола ма, типа сондай ғой. Қазір көретін боламыз, мына жақтан бір нәрсе алуға бола ма? Вау! База жоқ, прикинь. Давай, мына жаққа тасимыз бәрін. Бола ма екен багажникте анаған тасуға? Так. Болады, прикинь. База жоқ. Давай, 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 бәрін алып кетем. Бәрін алып кетем, бәрін алып кетем. Ай, бұл үштемай қалған ғой, прикинь. Ё-моё, достар, менде багажнигі дәу машина болған кезде мен бәрін заттарды алып кетуші едім бар ғой. Просто маған қазір заттар дым істемай жатыр. Так что давайте аптечкаларды алайық. Шамамыз жеткенше и сразу қашып кетейік болды. И қазір, достар, мен өзіме үй көрсем ба деп отырмын, бір үй сатып алсам ба деп тұрмын. Бірақ қазір емес, білмеймін, көреміз қазір қандай үйлер бар екенін. Ну, в общем, жағдай жетіп тұр бар ғой үй сатып алуға. Қазір қалаға барып көретін боламыз бағаларын. Опа, мінекей, достар, біздер қалаға да жеттік. И қазір мына жақтағы үйлердің бағалары білейік қандай. Домдар бар екен, но какой-то, ну, простой пятиэтажка ғой. Так, походу, бұның кіретін жері артта ғой дейме. Вот, достар, мінекей артта екен. Так, ол жақтан тоқтаймыз да. Так, мына үйдің ішін, айбай, сыртын кәдімгідей GTA San Andreas-тікідей. Бағалары болса бізде 600 мың дейді. Ну, давайте үйдің ішін көрейік бізде үйдің іші қандай екенін. Опана, үйдің іші мынандай екен, кәдімгідей, как будто бір менде бір ескі үйлер болды, сондай сияқты, иә. Да, достар, айтпақшы, мынандай кімнің үйінде бар? Походу, осындай стол бар ғой, бүкілінің үйлерінде болу керек. Өйткені, мынау біз неде де бар, в общем, бүкілінің үйлерінде болу керек, мынандай ше. Стопудов. Так, мына жақта бізде балкон, мына жақта бізде, мынау не деген дәу дивандар. Короче, мына жақта бізде туалет дейді. Туалет, ванны бөлек екен. База жоқ, мынау бізде кухня. Ну, такой себе, нормальный. Ну, қатты мықты деп айта алмаймын. Нияқта сонда менің комнатам бола ма типа, бірақ та қой, достар, лучше басқа үй қараған дұрыс, лучше басқа үйді қарайық. Ал гараж көрейік бізде, гараж қандай екен. Қарындаш, достар, қандай логика, үйдің іші ескі, гараждың іші современный. Чё за, достар, мә, вообще түсінбедім мен бар ғой. В общем, достар, давайте мына жақтан шығамыз. В общем, достар, басқа үйге кеттік, өйткені мына үйдің іші маған ұнаған жоқ. Басқа үйлердікі может басқаша болатын шығар. Қазір көретін боламыз, или бүкіл үйлердің іші бірдей ма. В общем, достар, GTA Радмир сіздерге ұнады ма? Комментарийлерде жазып кетіңдер. Радмир Россия ғой, негізінде, иә. Так, все, ол жақтан біздер қазір тоқтаймыз. Так, давайте дальше жүре берейік. Мә, мына жақта бәрі өліп жатыр ғой, что-то. Так, ол жақтан походу оңға бұрылатын сияқтымыз, иә. Вот, достар, мінекей. Так, енді ол жақтан солға бұрыламыз. Во-во-во, мына жақта Запорож екен, как раз Запорож. Мә, футбольный поле бар екен. Базар кәдімгідей шынымен нелер сияқты, шын үйлер сияқты екен. Әдемілеп жасапты. Кәдімгідей құмда футбол ойнайсың мына жақта, иә. Так, давай, давайте мына жақта теймерес екен. Так, үйдің ішіне кіріп көрейік, выбрать. Ал үйдің ішін қарап көрейік, посмотреть. И айбай, достар, дәл бағанағындай екен. Жарайды, онда үйден шыға саламыз. В общем, достар, мына жақтағы квартиралардың барлығының іші бірдей деп ойлаймын. Өйткені, ну, короче, разница жоқ, домдардың бәрі де бірдей екен. Тек қана бағанағы мен барған, менің бандам жақтағы ауылдардың іші ғана басқаша сияқты. Ал достар, давайте мен дейтін осы жақтан видеоны аяқтаймын. Егер де сіздерге осы видео ұнаса, лайктарыңды басыңдар, обязательно лайктарын басыңдар. Комментарий жазып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Короче, Радмира кіруді ұмытпаңдар. Менің промокодым барлығы описанияда және онлайн ғырыш, просто бешеніғі онлайн. В общем, достар, осылайша видео аяқталды. Сіздермен болғанмен Рамазан, келесі Крэмпы Россияда көріскенше, давайте, достар.